Білім және ғылым министрлігі 2-ші, 5-ші және 7-ші сыныптарда оқытылатын пәндер іріктеді. Мазмұны жаңартылған оқулықтарды пәндік комиссия талдап таразылады. Сарапшылар құрамында білікті 126 маман бар. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде министрлік өкілдері мәлімдеді. Пәндік комиссия 12 баспа ұсынған 197 оқулықты егжей-тегжейлі тексеріп, оның 130-ын іріктеуден өткізген. Алдағы аптада бұл оқулықтар білім және ғылым министрлігінің сайтында жарияланады. Кез келген ата-ана, мұғалім, мамандар аталған пәндер мазмұнымен танысып, өз ұсынысын енгізе алады. Бір ай ол сайтта ілу тұрады, соның бәрін істер оқулықтың сайтына қарап, қандай тағы да мүмкін біздің бүкіл осы қауым соны қарап, өзінің пікірлерін жіберуге болады. Бір ай бізде бар, содан кейін бәрі біткесін баспалар оны шығарады. Оқулықтар бекітілгеннен кейін, яғни министрдің бұйрығы шыққаннан кейін, жергілікті уәкілетті органдар баспаларға тапсырыс береді. Сонымен баспалар тапсырыстан кейін барып жаңағы шығарады ол оқулықтарды.